6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Ертегі елінен сәлем жолдаған, ел жұртын, достарын жаудан қорғаған, ер төстік, ер тарғын ерліктерін жалғаған, Ер Темір батырым мен болам. Ойда айбары, үстіне киген сауыт, қолда сайманы, епті айлалы, батырды жеңбес жаудың күрес майданы. Асық ойнаған азар, доп ойнаған тозар деген. Бәрі жабылып, бір допты қуалай береді, қуалай береді. Не қызық бар екен? Түсінбеймін балаларды. Бұл футболды ғой, түсінбейтін несі бар, Телетай? Футболды баланы қойып, үлкендердің өзі ес шығып ойнайды. Кімсің? Сені көрмей тұрмын. Мен көрінбейтін, сезілмейтін, ұйықтап көз ілмейтін желгекпін. Міне тұрмын ғой. Бадырайған көзіңмен түк көрмейді екенсің өзің. Иә, таңғалып тұрғаныңды білемін. Мен Головкиннің жанкүйерімін. Сен Иә, мен көрінбейтін адаммын. Желде есіп, желіп жүрем. Бізді қайдан білесің? Е, Ертемірді кім танымайды? Ол халық батыры ғой. Сендердің Алпан сиқыршының қолынан Бәйтеректі және Шымкент шаһарындағы Тәуелсіздік саябағын құтқарып қалғандарыңды білемін. Иә, біз батырмыз. Танысқаныма қуаныштымын. Телетай бауырым, өтінемін. Мені де өз қатарыңа қосып алыңдаршы. Менің де батыр болғым келеді. Оны Ертемірден сұрау керек. Ортақбақтар, мына керемет күнді көліктерін бипілдетіп, менің мазамды алғандардың сазайын бер. Әдемі көпір екен. Менің коллекцияларым жиналған сөренің оң жақ бұрышына дәл келеді. О, әлемдегі ең қатыгез сиқыршым, әміршім! Бұл Семей деп аталатын қала. Ертеде қазақ батырларына қорған болған қала. Алашорданың батырлары оқыған, мекен еткен қала. Абай туған жер. Ей, сен мені олай Абайыңмен қорқытпа. Абай деген кім өзі? Абай деген қазақ елінің ақылы мен ойы. Бірақ одан қорқудың қажеті жоқ, әміршім. Ол қазір бұл жерді мекендемейді. Мені мына аспалы көпір қызықтырып тұр. Маған не ұнайтынын білетінің үшін жақсы көрем сені. Инелігім. О, мынау жарық дүниеде осыдан асқан бақытты сөз бар ма? Мені де жақсы көретіндер бар. Алақай, алақай, оң қолым оңқай, сол қолым солақай. Ең сенімді қорғаушым, құйынды шақыр, балақай. Әміршім Алпан, сіз үшін не істей алам? Мен залымдардың залымы Алпанмын. Мына әдемі көпірді алғым келеді. Миллион есе кішірейтіп, ұрлап кетемін. Ұқтың ба? Сен мені қорғайсың. Ертемір деген қазақ батыры келе қалса, дайын бол. Осыдан жеңіліп қалсаң, сандықтың ішіне 1000 жылға дейін қамалып жатасың. Ертемір келіп төбемізден түспесе жақсы еді. Ай, футбол ойнаймын деп аяғым ауырып қалды ғой. Көп жүгірдім, иә. Досым, Ертемір, бұдан былай футбол ойнамашы, өтінем. Менің ішім пысып кетеді. Одан да елдер мен жерлерді құтқарайық. Телетай, мен екінші сыныпта оқимын. Мен әлі баламын ғой, сондықтан футбол ойнағым келеді. Қайдағы бала? Сен батырсың. Қазақ елінің қорғаушысы. Бес қарауысай Ертемір батырсың. Ойбай, басым ауырып барады. Жылайын десем көздерім де жоқ. Мені құтқарыңдар. Телетай, не болды? Құпия бөлмеде кім бар? Айналайын Ертемір, мені құтқар. Мына қорқуды білмейтін шоқпардан құтқар. Сен кімсің? Тез айт, әйтпесе. Оның аты Желге, көрінбейтін адам. Анығы көрінбейтін бала. Бізге көмектескісі келеді. Сендерге тез арада Семей шаһарына бару керек. Неге бірден айтпадың? Мына ауыр шоқпар басымнан бір ұрғанда не айтатынымды ұмытып қалдым. Мен мына көпірді кішірейтіп алып кетсем, адамдар ары бері өте алмай қалады екен. О-хо! Мен қандай бақыттымын! Адамдарға зұлымдық жасағаннан жаным рахат табады менің. Иә, сізге зор денсаулық, мол бақыт тілейміз, әміршім. Бастаған ісіңіз сәтті болып, қалаған оқуыңызға түсіп, жақсы мамандық иесі болыңыз. Ей, сен не деп тұрсың? Оқу несі? Қайдағы мамандық? Кешіріңіз, әміршім, мен мектеп бітірушілерге арналған тілекті сізге айтып қойыппын. Қуаныштан не айтып, не қойғанымды білмеймін. Сусын ішесіз бе? Хо-хо! Аллақай, аллақай, оң қолым оңқай, сол қолым солақай. Мына әдемі көпірді миллион есе кішірейтейік, балақай. Ха-ха-ха! Әй, сәл баяу ұшсаңдар болмай ма? Адасып кетпесем болар еді. Бұл жолы мен жеңіске жетемін. Менің құйныма ешкім де қарсы тұра алмайды. Ха-ха-ха-ха! Алпан, батыр болсаң бері кел. Жекпе-жек. А? Мені батыр деп кім айтты? Мен залым сиқыршымын. Жекпе-жекке шыққанды жек көрем. Ай, ең әдемі коллекцияларымды әкетіп барады. Құтқарыңдар, айбынды әскерлерім. Ай, бұл жолы да залымдығымнан түк шықпайтын түрі бар. Қазақ батыр әбден мазамды алды. Бірақ келесі жолы мен оны алдап соғамын. Сен неге айқаспайсың? Қазақ батыры Ертемірдің Тағы бір досын қолға түсірдік. Енді оны жеңу оңайлай түседі. Тордың ішіндегі қамаудағы тұмардың қасына кепкасы дірілдеп, желгек тұр. Қара көзілдірігі де дірілдеп қорыққанын білдіріп тұр. Көрдің бе, Ердемір? Мен ұртоқпақтарды нокаутқа түсірдім. Көрдім. Ең бастысы, Семей шаһарының аспалы көпірін құтқарып қалдық. Біз жеңдік, досым. Иә. Телетай, мені құпия бөлмеге жылдам жеткізе аласың ба? Бүгін мектепте тәрбие сағаты. Қалып қалмайын. Қазір. Семей шаһары еліміз үшін өте маңызды қала. Ол біздің елдің рухани астанасы сияқты. Сиқыршы Алпан қай қалаға барса да алдынан біз шығамыз, досым. Қазақ жерінің бір түйірін де жауларға бермейміз. Инелік көрінбейді ғой. Ол қайда кетті екен, а? Қорқақ неме? Отырысың жайлы болсын, инелік. Рахмет, әміршім. Есікті жаба саласыз ба? Ерте бір келеме деп қорқып отырғаным. Сені қалай жазаласам болады екен, ә? Мә саған, мә саған, бүкірейген қутыңдаған қу түлкі, мә саған. Кешіріңіз, әміршім.